қайтып қатқанда қарсам, соңғысын сүйретіп келатыр. Сол кезде Тамара ештеңеден қысылған жоқ, аяғындағы етігін шешіп тастады да жалаңаяқ жүгіріп шықты сахнаға. Жарқын қошақ жайған айым, ниетіңе сай болайын. Қазір сабақты жақсы оқып, бит жазалам. Бәрекелді. Ренжімеші, ренжімеші, маған қарап күлімдеші. Жалғыздық Құдайға ғана жарасқан дейді. Енді болашақта тұрмысқа шығу деген. Өжеттігің өрттен ыстық, серттен берік сөзіңіз.